Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі студияда Айдана Мәуленқызы. Ел тұрғындары мен әлеметтік нысандар электр қуатынан ажыратылмауы тиіс. Қазақстан Республикасының энергетика министрі Мағзұм Мырзағалиев құзырлы компанияларға осындай тапсырма берді. Сондай-ақ ведомство өкілдерінің айтуынша, Жамбыл ГРЭС-інде электр генерациясын арттыру үшін үшінші блок іске қосылады. Еліміздің оңтүстік аймақтарында электр энергиясының жетіспеушілігі 12% артқан. Тұтынудың өсуіне байланысты солтүстік оңтүстік өңірлерге 500 киловатт артық жүктеме түседі. Сол себепті энергия бөлу кестесін жасап, электр желілерін басқарушы компанияларға күнделікті тұтыну көлемі туралы ақпарат беріп отыру тапсырылды. Нам надо иметь все 6 блоков постоянно работоспособном состоянии. Бізге 6 блоктың да қалыпты жұмыс жасағаны керек. Бір блок сәйкесінше резервті тұрады. Жақында Құдай қаласа, үшінші блокты іске қосамыз. Бұны мен шектелмейміз. Осындай дағдарысты кезеңде барлығының қалыпты жұмыс жасау үшін барлық шараларды қабылдауымыз қажет. Оңтүстік өңірлердегі электр энергиясының жетіспеушілігіне байланысты Жамбыл гидроретеркуляциялық электростанциясында 3-ші және 4-ші блоктардың іске қосылуы туралы мәселе көтерілді. Осы мәселені қамтамасыз ету үшін оңтүстікте энергоблоктар қажет. Осы мәселе бүгін шешім табылып отыр. Бағана айтып кетті, 4-ші блокты болашақта қосу мәселесін пысықтап отыр министрлік. Сондықтан бұл 3-ші және 4-ші блок өз жұмысына қосылған кезде бұл ағыту мәселесі өзімен шешілу керек. Тапсырмалар берілді, осыған байланысты жұмыс жасаймыз. Энергия тапшылығының басты себебі криптовалюта өндірумен айналысатын майнерлер. Сондықтан да заңсыз майнингпен айналысатындарды анықтап, олардың қызметін я заңдастырып, я мүлде тоқтау қою керек дейді сала мамандары. Майнерлер деген жағы бір үйде, гаражда, СТО, бір зауыттың бір цехына апарып құрып-құрып қойып алады да, контейнерлерді. Қосылып алады да, олар айтпайды, мен майнер емеспін дейді. Мен деген СТО жасап жатырмын дейді. А артында майнердің оборудованиесі тұрды, майнер жасап жатыр. Оны да жаңағы оңай емес, бірақ жұмыс жасап жатырмыз. Ол деген жұмыс жүргізіліп жатыр. Оның түбі жетеміз. Желілерді жаңғырту мәселесі өте маңызды дейді сарапшылар. Алайда желілердің қанша шақырымға созылып жатырғанын ескерсек, барлығын бір мезетте түзету мүмкін емес екендігі тайға таңба басқандай белгілі болады. Оған уақыт пен ауқымды қаражат қажет. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Угумарова, ТДК 42 телеарнасы. Атырауда қара нарықтағы құны 20 миллион теңгеден асатын синтетикалық есірткіні дайындаған күдікті ұсталды. Полиция департаментінің қызметкерлері 27 жастағы азаматтың есірткі дозаларын жалдамалы пәтерінде дайындап келгендігін анықталды. Тінту кезінде есірткі сатуға арналған түрлі құралдар мен құрылғылар тәркіленді. Сараптама қорытындысына сәйкес 300 граммды құрайтын альфа-ПВП синтетикалық есірткі заты табылған. Жалпы жыл басынан бері Атырау облысында есірткі сатумен айналысу фактісі бойынша Батыс Қазақстан облысы, Қостанай, Ақтөбе қалаларынан 13 кепілгер және бір Өзбекстан республикасының бір азаматы ұсталған. Оның сол пәтерінен 300 граммды құрайтын 1,5 доза болатын синтетикалық есірткі тәркіленді. Қазіргі таңда аталған күдіктіге қатысты қылмыстық кодекстің 296 бабы 4-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Атырау облысында 20 ауылда интернет желісі жүргізілмеген. Балалар онлайн оқу кезінде қиындық көрген тұрғындардың тау тасты кезіп биікті сағалаудан басқа амалы жоқ. Өйткені аз ғана халық орналасқан елді мекендерде қымбат тұратын құрылғыны орнатып, желі тарту компанияларға тиімсіз. Жауаптылардың айтуынша, өздеріне тиімсіздігін ескермей, облыстағы жалпы саны 250-ден төмен тұрғыны бар ауылдарды интернет желісімен қамту мақсатындағы жұмыстарды жоспар бойынша жүргізбекке ниетті. Оған дейін 20 ауылдың тұрғыны екінші буынды интернетті, яғни 2G-дің пайдалана тұруға мәжбүр. Қазір уақытта біздің жоспарымызда, бас жоспарымызда осы 250 адамнан төмен елді мекен дерді қамтамасыз жоспарланып отыр. Ол жоспарлар 2022-2024 жылдары бизнес пландарға байланысты жоспарланады. Алдағы уақытта облыс орталығы және аудан орталығынан төмен елді мекендерде қамтамасыз ету жаңа технологиямен, сымсыз технология. Радиомост дейді, сол технологиямен қамтамасыз етті. Алдағы уақытта енді қазіргі мына байланыс ұялы байланыс желілері сияқты сымсыз технологиямен қамтамасыз етеді. Қостанайда жыл басынан бері автогаз 2 есеге қымбаттаған. Егер қаңтарда көгілдір отынды литріне 65 теңгеден құюға болатын болса, қазір оның құны 125 теңгеге дейін өскен. Өңірдің отын нарығындағы соңғы дүрбелең қыркүйектің аяғында болды. Газ тапшылығынан
Қостанайлық жүргізушілерге автогаз тек талон арқылы берілген. Кейін жағдай тұрақталды, бірақ баға өсіп жатыр. Жеткізушілер сауда-саттық жүйесін өзгертіп, бағаның инфляциялық шегін белгілеу керек деп санайды. Жағдай осылай жалғаса беретін болса, автогаз құны бензин бағасымен пара-пар болуы мүмкін. Егер осы мәселені қолға алмасақ, баға өсімі бойынша біз Ресейді басып озып 200 теңгеге дейін жетеді. Қазір біз саудаласып жатырмыз. Қазіргі үнемді баға қараша айында 140 теңге болуы тиіс. Елімізде 22 қарашада коронавирусқа қарсы ревакцинация басталады. Бұл науқанға облыстың медициналық ұйымдары сақадай сай екендерін мәлімдеді. Бүгінгі таңда шамамен 8,5 миллион адам вакцинаның бірінші компонентін, 7,7 миллионнан астам адам екінші компонентін алды. Арна тілшілері Оралдағы емханаларда болып, мамандармен кездесіп, мәлімет жинап қайтты. Оралдағы 3-ші қалалық емханада 17 мың адам ауруға қарсы вакциналса, 6 мыңнан аса адам диспансерлық есепте тұр. Бүгінде емхана әкімшілігі ревакцинация шарасына дайын екендерін жеткізді. Поликлиникада қазір спутник екпесі бар, қазмак екпесі бар, вирусовый екпелері бар. Ал өңір бойынша вакцинаның бірінші компонентін 242 169 адам қабылдаса, екінші компонентімен 221 654 тұрғын егілген. Бірінші прививка, сосын 21 күннен кейін екінші прививка алды. Екі прививкада жасымыз енді 70-тен кетті, жолдасым 50, мен 50 бір. Никакой реакции, никакой побочный действий болған жоқ. Содан ауырған жоқсыз ба? Содан ауырған жоқпыз, бірақ маскамызды соблюдаем, режим соблюдаем, диета, бәрін иммунитет көтеріп атырмыз. Енді ревакцинация болады 22-сі, оған қалай қарайсыз? Коронавирус инфекциясын таралу қарқыны бойынша Шымкент қаласы, Ақтөбе, Атырау, Алматы, Батыс Қазақстан, Түркістан, Жамбыл, Қызылорда, Маңғыстау және Шығыс Қазақстан облыстары жасыл аймақта. Нұрсұлтан және Алматы қалалары, Ақмола және Қарағанды облыстары сары аймақта орналасқан. Қостанай, Павлодар және солтүстік Қазақстан облыстары қызыл аймақта тұр. Ал 22 қарашадан бастап бұған дейін екпе алған азаматтарды ревакцинациялау басталады. Осыған байланысты егу пункттері, медициналық ұйымдар және медицина қызметкерлері сақадай сай отыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Қазақстанда рентгенолог мамандар тапшы. Коронавирус пандемиясы дәл осы дәрігерлер қызметінің маңыздылығын көрсетіп берді. Елде техникалық жабдықтар жеткілікті болғанымен кадр тапшылығы мәселесі әлі де өзекті. Қазір эпидахуал тұрақты болса да рентгенолог мамандарға жүгінетін науқастардың қатары азаймаған. Өкпе қабынуынан бастап қай сүйек қалай зақымдалғанын айтып беретін осы рентгенолог дәрігерлер. Алайда жас мамандар тапшы. Кадр жетіспеушілік әсіресе ауыл аймақта қатты байқалуда. Рентген кескінді медицина тілімен оқи алатын жандар жайлы келесі сюжеттен білейік. Жарылғапов бейбіт рентгенолог дәрігер. Қалалық ауруханада біраз жылдан бері еңбек етіп келеді. Компьютерлік томография арқылы науқастың диагнозын анықтайды, яғни рентген кескінін оқи алады. Айтуынша, коронавирус пандемиясы дәл осы бейіндегі дәрігерлер қызметінің маңыздылығын айқын көрсетіп бергендей. Эпидемиологиялық ахуал ушыққан кезде жұмыс шамадан тыс артып, осы мамандардың иығына артылар салмақ артты. Қазір өңір сары аймақта, десе де жарақат алып келетін науқастардың қатары азаймай тұрған секілді. Рентген арқылы жаңағы өкпеде өзгерістер, пневмония, басқа бір плевраның қабынуы, су жиналуы деген сияқты өкпедегі, және соң іш қуысындағы ішектегі түйілулер әртүрлі рентген белгілері арқылы анықталады. Ішектің өтуі, және сонымен қатар сынықтар әртүрлі сүйектердің бас сүйек, жамбас сүйегі, яғни болса омыртқалардың. Рентгенолог дәрігердің негізгі міндеті науқастың ауру белгілерін дәл көрсету. Байқағанымыз, кескінді оқи алатын мамандар қатарын аға буын өкілдері құрайды екен. Жас мамандар бұл салаға құлықсыз көрінеді. Олар көбіне көмекші қызметін атқарады. Солардың қатарында 22 жасар Фархат та бар. 2 жылдан астам уақыттан бері рентген зертханашысы болып жұмыс жасайды. Науқастарды КТ, МРТ, компьютерлік томографияда өткізеді. Мына кабинетке после операция келеді. Операциядан кейінгі, жаңағы ДТП-дан кейінгі және хирургическая операциядан кейінгі, плановый операциядан кейінгі пациенттерді осы рентген аппаратқа түсіреміз. Көне жаңағы после ДТП келеді, жаңағы жарақаттан кейін контроль снимктерді осы аппаратқа түсіреміз. Жоғарғы оқу орнын бітірген түлектер басқа салаға кетіп қалады екен. Фархат секілді жаста болса бас болатын мамандар тапша. Облыс орталықтарының өзінде бірнеше томограф, рентген аппараттары бар. Басты мәселе қазіргі жағдайда осы салада мамандардың жетіспеуі. Ал ауыл аймақта жағдай тіптен мүшкіл. Рентгенолог біреу, лаборант та біреу. Мейірман Нұрманұлы, Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы.
Облыста соңғы жылда кәмелетке толмағандарға қатысты жасалатын қылмыстың сан артып отыр. Мәселен, талдаулар барысында өңірде бұйыл осы санаттағы тұлғалардың қатысуымен 53 қылмыс тіркелсе, оның 38-інде кәмелетке толмағандар айыпты деп танылған. Қылмыстың көбі Орал қаласында тіркеліпті. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің мамандары мәлімдеме жасады. Қазір арнайы комиссия құрылып, қылмыстардың алдын алу бағытында шаралар атқарылуда. Абсолютті цифрда бізді 46-дан 87-ге өсіп отыр қылмыстар. Соны 87 қылмыстың ішінде 31 немесе 35.6% жыныстық қатынасқа қарсы қылмыстар болады. Енді былтыр жылмен салыстырғанда 1.2-1.9%-ға өсуде. Банктің атын жамылған алаяқтарға қазақстандықтар жаппай алданып жатыр. Менеджермін деп хабарласқандар азаматтың аты жөнінен бастап, куәлігінің номері мен есепшотындағы сомасына дейін жаңылмай айтып береді екен. Артынша СМС жолдап, сондағы сілтемеге кіргенде бүкіл жиған тергеннен айрылса, екіншілерінің мойнына миллиондаған несие ілінеді. Тақырға отырған тұрғындар бүкіл ақпаратты біліп тұрған алаяқтардың банктермен байланысы бар деп күдіктенуде. Мәселен, Батыс Қазақстан облысы денсаулық сақтау басқармасы басшысының бұрынғы орынбасары Мәншүк Аймұрзиеваға жуырда белгісіз тұлға хабарласып, оның танысына жоғары сомада қаражат қажет екенін айтқан. Алайда ол тәртіп сақшыларына хабарласқан. Жалпы облыс бойынша алаяққа алданғандар бойынша 500-ге жуық қылмыстық іс қозғалған. От ее имени позвонили к ее же знакомой тоже. Медицина мекемесінің қызметкерінің атынан хабарласқан тұрғын Мәншүк Құдайбергенін қызына 300 мың теңге шұғыл түрде қажет екенін айтқан, және оның қамауда отырғанын айтқан. Кейін оған хабарласып, жағдайының дұрыс екеніне көз жеткенін хабар берген. Қазақстан аруы 2021 ұлттық байқауының барлық 28 финалисі Алматыда жиналып, Қазақстан аруы атану үшін дайындықты бастап кетті. Сұлулар сайысы 16 қарашада өтеді. Бұл Орал аруы атанған 17 жасар Екатерина Кужекешова жеңімпаз атануға бар жігері мен күшін жұмсайтынын айтады. Айта кетейік, биылғы жылы еліміздегі ең сұлу және дарынды қыздар онлайн режимінде таңдалды. Бірақ байқаудың өзі дәстүрлі форматта өтеді. Жеңімпаз Қазақстанды әлемдік деңгейдегі байқау таныстырады. Привет, Уральск, я Кужекешова Екатерина. Қазір күндізтіні сөмкі болып жатыр. Қазақ ару атану оңай емес екеніне көзім жетті. Өйткені сұлулықпен қатар озық ойлы да болуға жет. Жерлестер сенімін ақтауға бар күшімді саламын. Қадірменді телекөрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Әрі қарай сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастырады. Спасибо, Айдана. Добрый день, уважаемые телезрители. Вы смотрите новости в эфире телеканала ТДК-42. В соцсетях быстро распространилась информация о том, что Казахстан отказался от платформы Сбербанка. Предвестники новости опирались на запись общественного активиста Мухтара Тайжана в Facebook. Однако министр Мусин, который дал интервью в кулуарах Сената, заявил, что работа над этим меморандумом продолжается. То есть информация, которая развеялась в соцсетях, оказалась неправдоподобной. А автор этой записи Тайжан заявил, что не писал о расторжении меморандума со Сбером. Он отметил, что внесены только существенные изменения. Власти Казахстана намеревались отдать разработку цифровой платформы госуправления российской финтехкорпорации Сбер, но столкнулись с продолжительной массовой критикой в свой адрес. Если Казахстан будет использовать эту платформу, то данные ее будут прозрачны для российских властей. Надо отдавать себе в этом отчет, заявили в один голос местные айтишники. Если, к примеру, вдруг между Ахордой и Кремлем пробежит черная кошка, это будет троянский конь, убеждены они. Больше всего экспертам не понравилось то, что россиянам заплатят $500 миллиарда. Но министр отверг эти доводы. Платформа сама с открытыми исходными кодами предполагается, что будет закуплена у этой компании. Это платформенное решение, которого нет сейчас у казахстанского IT-сообщества. На основании этой платформы они потом будут заниматься консультированием и обучением, как работать на этой платформе наших казахстанских IT-компаний и изъявивших желание IT-специалистов. По мнению местных айтишников, россияне будут владеть всей полной информацией о казахстанцах. Кто что купил и продал, кто за кого вышел замуж, кто умер и родился. Министр Мусин заявил, что Сбер дает исходные коды, чего не делают другие компании. Даже если согласиться с доводами министра Мусина о том, что Microsoft не предоставляет исходные коды, местным IT-компаниям можно было бы на базе инфраструктуры Microsoft построить свою инфраструктуру, говорят местные эксперты. Таких примеров много. Например, КНБ не требует исходные коды Windows, установленные на вашем персональном компьютере. Однако министра Мусина стали поддерживать даже критики.
вот эти 500 миллионов, которые нам объявили, что уйдут Сбербанку, а как оказывается, это будет оплата нашим казахстанским айтишникам, заработная плата, 1000 человек, где-то ну, 3-4 тысячи долларов на протяжении 5 лет, это, я считаю, существенные изменения. На еще где-то 200 миллионов долларов, по словам от представителей МЦРИАП, НИТ, будет построены серверные для хранения наших баз данных на охраняемых режимных объектах. Это то, чего мы все испугались в начале сентября, что наши данные уплывут в Сбербанк. По словам министра Мусина, местные айтишники подняли панику, потому что будет создаваться единая платформа. Это наводит страх, ведь компании привыкли зарабатывать деньги на этих заказах, отметил министр. Но по словам чиновника, местные айтишники не останутся без работы, а безопасности личных данных уделяется большое внимание, потому что храниться данные будут на территории Казахстана, сообщил министр. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК 42. Сенатор Ершов в своем запросе в адрес Кабмина заявил, что аварийность на шахтах ArcelorMittal Темиртау растет. За это время на угольных шахтах компании произошло 23 аварии, в которых пострадал 41 человек, из них 19 погибли. Это не считая двух крупных аварий в 2006 и 2008 годах, где погиб 71 шахтер. Самая крупная авария на шахте Абайская произошла в 2008-м. Тогда погибли 30 человек, 14 шахтеров были травмированы. Еще одна трагедия на шахте Казахстанская, также с жертвами, произошла в 2017 году. В Шахтинске тогда погибли 3 шахтера. И вот очередная трагедия, 6 погибших в 2021 году. И самое печальное, говорит сенатор, аварийность растет. Со дня прихода компании в Караганду на ее шахтах погибли 198 горняков, и вдвое больше шахтеров остались инвалидами. Компания Arcelor взяла шахты с 20% износом оборудования и довела износ до 70%. Аварийность во всех подразделениях Arcelor за прошедшие 10 лет увеличилась. Только за последние 10 лет на угольных шахтах Arcelor произошло 23 аварии. Из них 8 аварий с несчастными случаями, при которых пострадали 41 человек, причем из них 19 смертельно. Это не считая двух крупных аварий в 2006 и 2008 годах, где 71 шахтер погибли. Ранее компания Arcelor провела 5-летнюю программу по модернизации. По словам критиков, сделала она это не потому, что начала беспокоиться о здоровье и безопасности своих сотрудников. Просто если не принять мер, то именно через 5 лет ресурс оборудования будет выработан полностью, и в некоторые шахты даже подача воздуха прекратится. Естественно, работать в таких условиях будет нельзя. Предприятие придется закрыть. И один очень богатый человек, обитающий на островах Туманного Альбиона, потеряет кучу денег. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК 42. В Западно-Казахстанской области идет подготовка к ревакцинации от коронавирусной инфекции. Она должна начаться 22 ноября. Отметим, что два компонента вакцины от коронавируса получили более 220 тысяч западно-казахстанцев. Это составляет 2/3 от требуемого количества для получения коллективного иммунитета. В Управлении здравоохранения Западно-Казахстанской области сообщили, что первыми вакцину получат люди из группы риска – медицинские работники, педагоги, персонал и контингент закрытых учреждений, сотрудники силовых структур, лица старше 60 лет. Также ревакцинацию могут пройти люди, самостоятельно прошедшие исследования, имеющие отрицательный результат теста на антитела против коронавирусной инфекции. Остальные категории граждан ревакцинируют в 2022 году. У нас проводятся организационные работы в поликлинике, будут открыты еще дополнительные кабинеты для проведения ревакцинации. Если ранее мы проводили детские прививки обычные наши, плюс еще было два кабинета для вакцинации первым этапом, вторым компонентом вакцинации, то теперь будет еще открыть еще один кабинет для ревакцинации. Пандемия коронавируса идет уже второй год, но многие страны до сих пор не достигли коллективного иммунитета. В Казахстан уже поставлена вакцина Pfizer. В регион ее доставят до конца ноября. Переболели оба с мужем вдвоем. После этого прошли дневной стационар, как положено, 7 дней. Через 3 месяца получили первую вакцину, через 21 день вторую. Побочных действий, никакой температуры, ничего не было. Оба взяли вакцину «Спутник» российский. Ну, сейчас я не знаю, будем думать. Отметим, что новые штаммы коронавирусной инфекции более заразны и приводят к тяжелым последствиям. Роман Копняев, Айбулат Джигапар, Александр Грабарев, ТДК 42.
Скандал с новостройками возле консервного завода в Уральске набирает обороты. Бизнесмены требуют привлечь к ответу чиновников, которые дали разрешение на возведение жилых зданий в непосредственной близости к предприятию. Отметим, что суд вынес решение, что дома находятся на территории санитарно-защитной зоны завода. Теперь более 300 семей оказались в подвешенном состоянии. Они не могут въехать в свои квартиры, заплатив за них деньги. Договоренность между застройщиками и заводчанами до сих пор не достигнуто. Ставлю вопрос о привлечении к уголовной ответственности акима города Уральск Шиныбекова, заместителя акима, курирующий земельные вопросы, архитектурные вопросы, а также руководителя отдела земельных отношений, руководителя отдела архитектуры к уголовной ответственности. Просто так этот беспредел вот в таком состоянии не оставим. Виновные субъекты должны понести ответственность. У нас конкретно определенная позиция. А вот эти жилые дома, они должны быть снесены. В Казахстане катастрофически не хватает врачей-рентгенологов. Актуальность этой проблемы показала пандемия коронавирусной инфекции. В самих медицинских учреждениях отмечают, что ими приобретается дорогостоящее современное оборудование. Но вот специалистов для работы на нем найти очень трудно. Руслан Берсагуров заведует отделением лучевой диагностики городской многопрофильной больницы. Врач отметил, что компьютерная томография позволяет установить точный диагноз для пациентов. Сейчас, когда эпидемиологическая ситуация нестабильная, на плечи специалистов-рентгенологов легла повышенная нагрузка. Врачи работают круглосуточно, ведь пациент может поступить в любой момент. Самая большая трудность – большой наплыв пациента. Потому что раньше считалось, что норма – это на один человек в час, допустим, на КТ, на МРТ. Сейчас 2-3-4 человека в час бывает приходится пропускать. А молодые специалисты не хотят, да, в эту сферу? Молодых специалистов вот почему-то очень мало. Угу. Я не знаю, почему работа-то, в принципе, хорошая, но молодые не идут. Сам молодой сотрудник уже за 30 лет. Для того, чтобы стать опытным специалистом и уметь правильно читать рентгеновские снимки, необходимы годы практики. Молодые сотрудники больницы только обучаются премудростям этого дела. 22-летний Фархат работает лаборантом уже 2 года. Работа интересная и ответственная. Мне она очень нравится. Часто поступают пострадавшие в дорожно-транспортных происшествиях. И необходимо оперативно сделать диагностику, определив тяжесть травм. Самая острая ситуация с дефицитом специалистов на селе. Власти даже предоставляют выпускникам медицинских вузов жилье. Роман Копняев, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК 42. Поставщики газа прогнозируют рост цен на голубое топливо до стоимости бензина. К примеру, только в Костанайской области газ подорожал в 2 раза с начала года и достиг максимума 125 тенге за литр. И несмотря на высокую стоимость, продавать топливо приходится уже с нулевой рентабельностью. С каждой торговой сессией газ становится дороже. К примеру, только за последнюю цена выросла на 50%. Поставщики считают, что нужно отменять кнопочную систему на торгах и установить инфляционный порог цены. Если это не остановить эту вакханалию, с дефицитом цен мы обгоним Россию, и у нас будет там под 200 тенге ну, газ. Сейчас мы вот торгуем, у нас себестоимость должна, то есть не себестоимость, а рентабельная цена быть 140 на ноябрьские поставки, но мы торгуем дешевле. Если цены на бирже будут расти, то поставщикам придется пойти на крайние меры. Увольнять специалистов в газовой отрасли, которых и так немного, и сокращать количество АЗС. Тем более большинство владельцев газораспределительных станций выступают против кнопочной системы и за установку инфляционного порога цены на торгах. Нина Шапо, Елена Досова, Андрей Сысоев, ТДК 42, Костанай. В Актау житель прямо в центре города занялся фермерством. Для этого выбрал необычное место. Прямо на крыше многоэтажного дома он оборудовал самодельный курятник. Даже нашлось место кроликам. Наши корреспонденты с подробностями. Больше месяца назад в этом доме появились необычные соседи. Если раньше во дворе дома жители разводили голубей, то многодетный отец Руслан Тниф превратил крышу 10-этажного дома в птицеферму. Дорожающие продукты вынудили отца большого семейства открыть необычное дело. В хозяйстве нашлось место даже кроликам. Вот как бы здесь бесхозная она стояла, вся в мусоре. Здесь всегда хлам был. Я здесь почистил, стяжку сделал. Чуть-чуть утеплил ее, чтобы куры здесь прижились как-нибудь. Однако терпеть такое соседство другие жители дома и полицейские не намерены. Новоиспеченному фермеру выписали штраф сразу по 2 статьям, а это больше 65 тысяч тенге.
По данному факту был составлен административный протокол по статье 408, а также по статье 505 Кодекса об административных правонарушениях Республики Казахстан. Сейчас мужчина вынужден свернуть свой бизнес. Он готов отдать в добрые руки кур и кроликов. А самое главное, надо найти другой способ прокормить свою семью, сетует мужчина. Султан Тайджанова, Мухагали Нурдаулетов, ТДК.